Assalamu alaikum ardakta Allah şortu. Kadirmendi Kazak eli nazarlarınızda. Kazak sazgerlerinin enderi nasikatta oranılgan. Kazakistan Aktau Tüylerin asındağı söz ben saz bağdarlamaz. Омаров Жәкен Қазбекұлы 1974 жылдың 19 мамырында оңтүстік Қазақстан облысы қазіргі Арыс ауданына қарасты Қожатоғай ауылында дүниеге келген. Республикаға белгілі айтыскер ақын, жыршы, сазгер. 14 жасынан түбірлі додаларға түсіп, үлкен сахналарда абырой асқан Жәкен өзінің айтыскерлік қырымен елге жастай танылды. Оның айтыстағы бапкері әрі рухани әкем деп танитын ұстазы Қаныбек Сарыбаев бала ақынның қандабар қасиетін дер шағында танып, хас өнердің қырымен сырына барын сала баулай білді. Дара өнерге келгенде қатарынан озып тұрған жас 15-16 жасында республикалық халықаралық айтыстардың жүлдегері атанып үлгерді. 1990-95 жылдар аралығында Шымкент қаласындағы Әл-Фараби атындағы мәдениет институтынан бұқаралық мәдени іс-шараларды ұйымдастырушы мамандығын игереді. 19 жасынан бастап біздің елдің жігіттері өзіңді аңсап, жамалым, қожа тоғайым, ініме сынды танымал әндерін шығарып, атағы мәшһүрленген Жәкенді ел сұлу сазды сазгер ретінде тани бастайды. Ата жолы мен бағытын дінтануға бұрған Ишан тұқым Жәкен Қазбекұлы 1996-97 жылдары Түркияның Стамбул қаласында Алланы тану жолында айтулы ұстаздарынан дәріс алады. Шығармашылығындағы Зікіруллах, Нұруллах, Хикметуллах, Қазақиясында тың жанрдағы тың арна сол дәрістердің жемісі. Қазақ әдебиетінің көрнекті ақыны Майлықожа Сұлтан Қожалының ұрпағы Жәкеннің ақындық, термешілік өнерге бейімділігі бала кезден байқалады. Майлықожа ақынның насихат қылған термелерін оның немерелері аймағына аты мәлім Арынқожа, Әзімшал, Айтқожа, нағашысы Тұрсынғали Орынхандай мираскерлерінен әбден құлағын қандырып бойына сіңдіріп өскен Жәкен термешілік дәстүрдің сол Майлықожа салған мектебінен бірден бір мұрагері. Ол орындаған ата-ананың қадыры, жақсы бір адам қартайса, уәдең елге жақпас бекер келсе, құдіретін көрсең құдайдың сынды термелер, олардың жүйеге түскен мәтіні, шиырланған мақамдары, орындау мәнерлері Жәкеннің үлкен ізденіс, қажырлы еңбегінің арқасында жалпы халықтық шығармашылық айналымға, қала берді ғылыми айналымға да араласып үлгереді. Қазіргі таңда Майлықожа мектебін дамытып, оны насихаттау жолында табанды еңбек етіп келе жатқан оның философия мамандығымен 2010 жылы Майлықожа дүниетанымы бойынша қорғаған кандидаттық диссертациясы да ғылыми ортадан қолдау тапты. Зікіруллатты жеке альбомы халыққа кең тараған Жәкен Омаровтың алдыңғы шығармашылық жоспары да осы термешілік бағытта жүріп жатыр. 2017 жылдың 8 наурызында Алматы қаласы әкімдігі Жәкен Омаровтың ата-ананың қадыры атты шығармашылық кешін өткізді. Құрметті көрермендер, эфирде сөз бен саз. Бағдарламаның бүгінгі қонағы белгілі дінтанушы, айтыскер, ақын, сазгер Жәкен Омаров. Жәкен аға, студиямызға қош келдіңіз. Тек қана студиямыз емес, осы Маңғыстауға алғаш келіп отыр екенсіз. Қош келдіңіз. Енді жалпы сіздің бірнеше өнер басын қайырып жүрген өнер қазақтың тұлғаларының бірі екенін білеміз, бірақ енді бүгін тек сіздің сазгерлік қырыңызды ғана насихаттаймыз. Осы жалпы ән жазуға не себеп болды? Алғашқы шығарған әніңіз қай ән еді? Осы жөнінде бастап әңгімелесек. Рахмет, Алла разы болсын. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер, Ақтау жұртшылығы. Жалпы ән өнері дегенде әуелі айтысқа қатыстық. Өнеге сол айтыстың ішінде жүріп бірнеше ірі ағаларымыздың қолын алып дәмтіз сарықтын ішіп деген жағдайымыз бар. Соның бірі бір айтыста, мына Шымкент өңірінде болған айтыста Шәмші атамыздың да бір батасын алған жағдайымыз бар еді. Сол Шәмші ағамыздың батасы әсер етті ме екен? Сол кісінің қолын алғаннан кейін бір ән шығаруға ықыласымыз ауған жағдай бар. Жазғанда да әнді бір мәнін, мағынасын шығарып елге жететіндей ниетпен жазасың ғой. Бұл қай жылдар еді? Бұл 1991 жылы мынау Шымкент облысы Бөген ауданы қазір Темірлан қаласында Қажымұқан атамыздың тойы болған сол кезде Шәмші ағамыз жюри болып сол кісімен біраз дәмдес тұздас болып батасын алып содан кейін болар енді жаймендеп ән шығаруға ықыластандық сол
ықыластың нәтижесі қазір Құдайға шүкір сол 17-18-де жазған әндеріміз елдің аузында әлі күнге дейін келе жатқан жағдайы бар. Ода болса сол жақсылардың ықыласы шығар деп ойлаймыз. Ал енді алғашқы әніміз ел болғаннан кейін әр кімге өзінің туған жері ыстық. Біздің мынау туған өлкеміз Мәдәлі Батыр Майлықожа жақын туылған оңтүстік өңірінде Қошатоғай деген елді мекенде дүниеге келгенбіз. Сол елдің жаңағы тарихын, қырын сайын насихаттап ел жұрт танысын деген ниетпен ең алғаш шығарған әнім сол туған жерім Қошатоғай деген әнім еді. Сөзді өзіңіздікі? Сөзді өзіміздікі, иә. Есенқұл Жақыпбековтің сөзіне жазылған Жәкен Омаровтың әні «Өзіңді аңсап» деп аталады. Әнді тыңдап отырмыз. Өзіңді аңсап өтеді көктегі тергі Аңсау мен өткен өмірге маңдау не терімі Көрсем деп шеркен өздеген мәңгі бір-бірі Көк аспандағы ай менен күнді екенді Жанымау менің жағама таққан томарсың Жалғанда жалғыз жабығып жүрген шығарсың Оларсың талай бір көрген жанға оларсың Өмірде бірақ өзіме ғанасың Onarsın talay bir görgen janga onarsın Ömürde bırak özüne kanasın arsın Örkemim seni görsen de jaksı özgede Kıynaldım son Айт алмай саған сөзбене Сен туған ауыл ел жұртын неткен бақытты Өзіңді күнде жүретін көріп көзбене Жанымау менің жағама таққан томарсың Жалғанда жалғыз жабығып жүрген шығарсың Онарсың талай бір көрген жанға онарсың Өмірде бірақ өзіме ғана сыңарсың Онарсың талай бір көрген жанға онарсың Ömürde bırak özüne bana sığarsın Жалғанда жалғыз жабығып жүрген шығарсың Онарсың талай бір көрген жанға онарсың Өмірде бірақ
Одан бері келе сол бізде жігіт болғанбыз, қыздарға ән жазғанбыз дегендей. Мына өздеріңіз сүйіп тыңдап жүрген өзіңді аңсап деген әнді жаздық. Одан мынау жамалым деген әнді жаздық. Кішкене қыздардың да жүрегін жібітіп жүрейік деген ниетпен. Ойдақ кездердің әнді. Ойдақ кезде. Құрметті көрермендер, ән тыңдап отырыңыздар. Бегарыс Шойбековтің сөзіне жазылған Шәкен Омаровтың әні Жамалым. Sesimin küyün şeridimin.
түсінені. Сөйтіп келіп, қыздарға жаза береміз ба? Бұл енді біздің елдің азаматтары көп қой деген тілек іште жүреді. Сол Есен құлағамыздың ауылына қонақ боп барып, сол елдегі жігіттердің мәрттігін, адамгершілігін, иманлығын, ер көңілдігін көріп, Есаға сіздің елдің жігіттері үлгі алатын ағаларымыз екен деп бір ауыз айтып қалғанбыз. Сондай сөзді қалт жібермей Есағаңда, мына сіздің елдің жігіттері деген сөзің керемет деген, бұған бір ән жазылу керек қой деп табан астында сөзін жазып, артынан сол моментте жаңағы сол сәтте әнін шыға қойып, не керек сол әні мен сөзі қатар шыққан жағдай тағы бар. Ол да қазір Құдайға шүкір елдің ішінде жігітпін деген жігіттердің көкірегін кернеп, кәдімгі арманын оятып, өзінің ата бабасының текті адам екенін есіне түсіріп, өздерінің де жаңағы тегін қадірлеп, қастерлеп, рухын көтеріп жүрген жағдайы бар. Оған да шүкір. Мінекей әннің тарихты десек, осыларды айтуға болады. Ал енді одан келе, мынау мәдениет институтын бітірдім Шымкент қаласында, Әл-Фараби атындағы. Соны бітірген соң жол түсіп, мынау діни сауатымызды аздап ашқан жағдайымыз бар. Түркияның Стамбул қаласында біраз діни мағлұмат алдым, сабақ алдым. Осы дінді оқуды оқып жүргенде илахи деген жанрдың бар екенін естіп, көріп, түсініп, бұл енді Алланы мадақтау, пайғамбарымыздың жаңағы салауат келтіру пайғамбарымызға, және мына дініміздің насихатын тек қана жаңағы Құраннан, хадистен алып, оны мынау өз ұлтына, өз жұртының тілінде сөйлету екен бұл илахи дегеннің жалпы мағынасы. Сонымен зікірулла, нұрулла, хикметулла деген біраз илахи әндерді жазған жағдайымыз бар. Ол да қазір елдің арасында айтылып жүр, тыңдап та жүрген болар осы YouTube-та, интернет желілерінен. Енді осы біздің елдің жігіттері деген әнді біз енді осы YouTube-тан, осы басқа бұқаралық ақпарат құралдарынан Досымжан Таңатаровтың орындауында тыңдап жүрміз. Енді Досымжан аға да жақсы орындаған, бірақ дегенмен осы сіз Маңғыстауға келіп отқаннан кейін қолыңызға я сырнайды алып, я домбыраны алып, қалаған аспабыңызбен осы студияда жанды дауыста орындап берсеңіз. Ал енді сіздердің назарларыңызға сол Есенқұл Жақыпбеков ағамыздың сөзіне жазылған біздің елдің жігіттері деген әнімді орындап бергім келіп отыр. Айтылмайды бүйік бүйік мін бедін. Өйткен олар ақиқат пен шындық сөздің жебесі. Олар жайлы білгін келесі. Ортасына кіріп көр, солар жүрген жолдар менен, дәтен барса жүріп көр. Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған, қайран біздің қасиетті ой қаранардай жігіттер.
Ай ерте туып еш заманның маңдайы сыймаған Хайран біздің қасиеттәуі қаранардай жігіттер Біздің елдің жігіттері Жігіттердің түрі сол Біздің елдің жігіттері Ұлы мұхит кеме сол Осы елден бақ пен қызыр қашпас екен деп тілеп Осал жерді өй түзіп жүрген біздің елдің шеге сол ей. Біздің елдің жігіттері өй Сырттана кеше өткен ағындар мен батырлардың ұрпағы ой Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған Өзілінің ұлтаны мен өзілінің сұлтаны Ай ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған Біздің елдің ұлтаны мен біздің елдің сұлтаны Ай бәрекелді. Құрметті көрермендер, назарларыңызда сөзбен саз студия қонағы Жәкен Омаров. Енді Жәкен аға, мына студиямызға сырнайыңызды алып келіп отырсыз. Енді осы сырнайдың тарихын айта кетсеңіз, сосын енді осы сырнайды қазіргі қазақ өнерпаздарының ішінде осы сіздің ғана қолыңыздан көреміз. Жалпы енді осы жөнінде айтып өтсеңіз. Жақсы, бұл енді қолға алып айтар болатын болса, кезінде қазақтың белгілі ақын атасы Нартай атамыз ұстаған сырнай дейді. Бұл Нартай атамыздан кейін біздің өңірде көп бойым арып деген үлкен ақын, ағиық ақын атамыз өткен, сол кісінің қолында болды. Одан менің ұстазым Қаныбек Сарыбаевқа жетіп, сөйтіп маған тиген жағдайы бар. Осы сырнайдың өзі? Осы сырнайдың. Нартай ақынның сырнайы ма сонда? Иә. 50 жылдан ары, 100 жылдан бері тарихы бар енді. Сол кісілердің қолы тиген. Хош, енді бұл сырнайды қолға алғаннан кейін сол кісілердің жаңа бабалардың аманатындай сақтағаннан кейін осыған лайық әңгіме айтып, осыған лайық жаңа термелер жаттап, соны сазға салып айтып жүрген жағдайымыз бар ғой. Қазір енді менің орындағалы отырған термем Майлықожа ақынның ата-ананың қадірі деген бір жақсы термесі бар. Соның жаңағы мақам сазын осы сырнаймен шығарып, қазір елге тыңдатып, насихаттап жүрген жағдай бар. Жұмақ ата-ананың аяғының астында дейді, Алланың ризалығын білгің келсе, ата-ананың қасқабағына қара деген. Мінекей сол Құранның аятын, хадистің жаңағы мәнін, мағынасын қазақша түсіндіретін бір жақсы терме болғандықтан елдің, халықтың, оның ішінде жастарымыздың назарына осы термені ұсынғым келіп отыр. Ендеше, құрметті телекөрермендер, Майлықожа Сұлтанқожаұлының сөзіне жазылған, Жәкен Омаровтың сазына жазылған ата-ананың қадірі деген термені тыңдап отырайық. Иә. Бұл енді сазгер деген атақ тек әнмен шектеліп қалмау керек қой. Симфония жазып жатпасақ та осы термелерге мақам жазсақ оның өзі үлкен жетістік болар.
Ал энди назарларыңызга терме айтып коёк атанам. Ал атанын кадырын айтайын, ананын кадырын айтайын, балага деген ой ыхласын санага салып байкайын. Есіңе түссін елпілдеп, қаз басқан қадам тәй-тәйің, ер жеткен соң аңсайсың әкең менен шешеңнің адам бол деген айқайын. Әсілі айот хадистен ырзалығы ой Алланың, майлы қожа бабадан сабасын сөздің шайқайын, сабасын сөздің шайқайын. Ва туғаныңда қуанған, дүние малын бұланған, аман болса балам деп Алладан мәдәт сұранған. Жәрдеміңа ишарағаун, қабағыңа қарағаун, жолаушы болып кеткенді сағынып келген даладан. Мінәсі батқайым міндірген, жарасар күйім кейдірген, қарнашар деп кәбәп боп қасыңа тамақ үйдірген. Айығына міндірген, жерге қимай қоярға етегіне сидірген, алпыс екі тамырын әуелден құдай үйдірген. Мектепке беріп ал жасыңда, танытып құбыла білдірген, жыласаң көңілай жүдеген, қуансаң тасып үдеген. Көргіңі көңілісіп Алладан өмір тілеген, әкеңдей құбыла қамқорың табылмас мынау дүниеден. Мейірбаның ой жанәке, әкеңде өлмес болса ешой, қасірет болып көңілге қапалық келмес болса ешой. Әр перзентті құдайым жетімді қылмас болса ешой, ал әкенің қадырын ол мен қыз тірді кезде білсе ешой. Ал тоғыз ай он күн көтерген, мехнет тартқан төтеннен, еңбегіңде ет өлген, зиярат қылып сыйласаң кемемес құбыла мекеңінен. Қадырын оның айы білмесең, қызметінде жүрмесең, арамыз алым болғаның орғанай құдай жетеңінен. Жақсылық қылған ай піріңе, жаманды қылсаң тірді жазаңды Алла тартқызар орын жоқ жәннәт мекеннен. Аузыңа ақ сүт емізген, шайнап тамақ жегізген, осы бір жарық дүнияға себепкер болып келгізген. Құйрықта шайнап ой май берген, қондақтап жерге жай берген, оның қылған қызметін күн менен жұлдыз ай көрген. Анаңдай ғазиз мейірбан, табылар саған қай жерден, ыңылдап даусың шыққанда, шықпаған жырақ қасыңнан күйзеліп жаны ашыған. Қараңғыда жыласаң таныған көрмей, даусыңнан мейіріңді суға қандыр, мехрбан барма осыдан. Аллах пайғамбардан соң күллі жақын ойы досыңынан, қияметке кеткенше өлшеулі өмір өткенше, көбелектей айналы пәруана болған басыңнан.
Ой ағы тегіні сарылтқан, ерніңі емшек дарытқан, қарныңа көрек барылтқан, беліңнен батып бұлғансаң, жеркен бөй жуып арылтқан. Мұздайда бесек таянған, жыласаң шошып оянған, анаңдай ғам көр бар мекен, жаныңа жақыны саяңнан. Оның қызмет ісіні не болар жанын аянған, аязды күні айналы болып түгіні бұрылған, жас нәресте күніңді қайрылып келген қырымнан. Ыстық бенен алы суыққа перзенті үшін ұрынған, дүнияда құдайы жаратқан мүхірбен қылып бұрыннан. Қар құрсағын ой кеңіткен, тас емшегін жібіткен, аңылдап жатып ауырсаң жарымда жасын кеміткен. Айналайын ай дегені жан жүйеңді еріткен, бұл бұй опа жалғанда анаңда өлмес болсай шай, анасы кетіп қасіретін балада көрмес болсай шай. Әшер жүрек болып артында қалада бермес бол say şay, kapa bolup köngülün dalada görmez bol say şay. Her perzente kudayım jetimde kılmaz bol say şay. Al ananın kadrin olmayan kız terdi gezdi bilsi Kadrin olmayan kız tırdı gezdi bilsey şahı. Ay berekat. Degen eken. Endi Jaken aga osu Майлы Қожа Sultan Қожа oğlunun, Майлы Қожа atamızın osu siz orındağan atana kadrin biz Көгілдір экрандан көрдік. Еркін Нұржановтың ана kadri деп орындап жүрген. Жалпы енді осы жалпы тек қана Еркін Нұржанов емес, кім-кім болғанда да осы орындаған кезде siz bir kabarlasa mı, satasız mı, elde tiyegin beresiz mi? Alpı, orunda uçlara koyadın talabınız kandı. Yok, onda satıp bir kelisimge oturup jatkan jağdayı yok. O basta yende osu Allah'ın rizalığı, elden iyiliği üçün jazgandan kiyin. Bu kalay aytsak solay taralıp jatat. Bırak janağı ötünüşümüz aytı uçlarga, orunda uçlarga. Kişkene sözün, ənin retine geltirip buzbay aytsakın deyimiz. Böyle jarmay. Бұл тек ата-ананың қадірі емес, қазіргі актуалды мәселелер, бұдан кейін аға мен інінің қадірі, Алла қаласа, ағайынның қадірі, ұл мен қыздың қадірі, әйел қатындардың қадірі деп кете беретін үлкен цикл бұл терме. Құдай бұйырса, олардың да мақамсаздарын қазір ретке келтіріп жатқан жағдайымыз бар. Келешекте ел тыңдай жатар. Енді осы сіз Алматыда тұрасыз қазір. Иә. Маңғыстау мен Алматының арасы біраз шақырымды құрайды дегенмен енді қазір дамыған заман ғой. Енді сіздің әндеріңізді Маңғыстауда орындаушылар кімдер? Маңғыстау өңірінде Асқар Көшеров деген жақсы досым бар, сыйласқан, сырласқан кезінде бірге студент курстас болғанбыз. Алматыда бірге болған. Иә. Сол жігіт өзі бір тегі дұрыс әндерді жақсы көреді. Сөзінде, әнінде жаңа құйқылышты өңін келтіріп айтатын сол Асқар Көшеров болар, осы Ақтауда айтып жүрген. Егер осы Маңғыстаудың әншілері Жәкен Омаровтың әні ұнап қалды, осы сөзбен саз арқылы танысып болып едік, орындайын деп едік, қалай рұқсат аламыз екен деген кісілерге қандай шарт қоясыз? Тек батамызды береміз, ол жаңағы ғой менің шартым. Бұзбай әнін, сөзін жаңағы әдемілеп айтып шықса неміз бар ол? Біз енді Алла тағаладан сатып алған жоқпыз ғой бұл өнерді. Енді қазіргі сазгерлердің көп айтады осы әншейін айтылған әннің қадірі болмайды. Белгілі бір шығарманың белгілі бір өзінің бағасы болу керек. Бір адамға ғана арнап айтылу керек. Екінші адам айтса соттасып атады, тағы не болып жатыр. Енді жалпы сіз неге тегін бере бересіз әніңізді? Себебі мен бір көп ән жазбаймын. Әннің жаңағы не дейміз, санына емес сапасына қатты мән беретін адамбыз. Айтып отырмын ғой, Шәмші атамыздың батасын алғаннан кейін ол оңай шаруа емес шығар. Шәмшінің батасын алған шәкірті бизнес жасап жүр екен дегенде жақсы сөз емес деген. Иә, жалпы енді еңбегіңді ескеріп міне батаңызды беріңіз Жәке деп беріп жатса да қарсы емес, батамызды беріп айта ғой бола дейміз ғой. Енді келесі сұрақ, осы сазгерлердің көбі нота білмейді.
Тек сол Кудайдын берген дарынын калкка чыгарат, нота билмейт. Осы казыркы диктофон, я болмаса басқа домбыра гитаралар менен сүрөт деп койгон. Ал сиз нота билесизби? Бизде сол билмейтиндердин катарындамыз. Окууңуз оган Ya. Katış yok ya, bırak halde... Ya, okuğumuz yana madeni iş şaralarda yümdasılmış pedagog, benim özüm amandığım. Çalpın notanında yürüyünüge bolar et, her türlü fikirler aytılad. Notanına yürünsün, yana jürektiğin notasını tabamaya kalasın degen siyahtı. Kağazın betinde kalp koyasın. Ya, ato kıyın şaralımız. Al endi benim bir, yana mümkündüğüm, Kudayga şükür. Kur'an'da, Arapçadan okuyumuz var. Onun da, Kur'an'ın da özünün notaları var. Сол Куранның нотасын білгеннен кейін бұлар, Құдайға шүкір, айтқан әнді, сазды айтып, тыңдаушының құлағына тигізіп, жүрегіне жеткізіп жататын жағдайымыз бар деп қоямын. Елдің айтуы солай. Иә. Енді осы келесі сұрағым кішкене қисынсыз да қызықтау сұрақ болуы мүмкін. Бірақ осы сіздің келгеніңізді пайдаланып сұрақ болайын деп. Осы біздің менің ағаларым, менің үлкен сіздің заманыңыз, сізден үлкен ағаларымыз айтады. Осы бұрынғы саздағы әндер қазір шықпай кетті. Кілең жаңағы аяқтың Белдің, тойдың әндері шығып кетті. Енді осы сіздер қазір ән жазған кезде сіздің әніңіз осы тек қана сізге арнап отырған. Сіздің әндеріңіз халықтың қазіргі кезгілген мысалы өзіңді аңсап, жамалым дегендер кезгілген отырыста айтылады. Халықтың яғни жүрегінде қазіргі сөз айтқанда хит деген сөз. Хош. Енді осыны айтайын, осы сұрақты қойғандағы мақсатым осы жастардың арасында да, сіздің заманыңызда да осындай әндер, тамаша әндер жазылатын жігіттердің бар екенін дәлелдегім келген. Енді осы жалпы алдағы уақытта сізден кейінгі сазгерлерге жалпы қандай мағынада ән шығарған жақсы болады? Жалпы енді бұл ән деген адамның жаны ғой. Әркім өзінің жан қалауын жазады. Ол бір Құдайдың берген сыйы. Енді тағы бір біздің мүмкіндігіміз Құдайға шүкір мынау айтысқа қатысып, одан жаңағы кішкентайымыздан бабалардың сөзін естіп, сол сөздің мәнін, мағынасын түсінгендіктен болар. Әннің өзінде жаңағы ән мен сөзді балансқа түсіріп, 50-50 қылып, бірімен бірін жымдастырып айтып жатқаннан кейін ба, бұл әннің тағдыры ұзақ болады деген ойдамыз. Әрине ол енді бағасын халық беріп жатады ғой. Әнде де бір сөз артық болмау керек, бір сөз кем болмау керек. Енді келешек осы композитормын деп жүрген бауырларымызға, қарындастарымызға айтатынымыз енді міндетті түрде сөзді тану керек. Шәмші ағамыздың әндерінің артықшылығы неде? Ол кісі де өзі ақын жанды кісі болған. Қаншама ақындарға сөзін жаздырады дағыны, бірақ сол сөзді өзі керек жерін өзі өңдеп алатын қасиеті болған ол кісі. Мінекей сондықтан да ол кісінің әндерінің өміршең болатыны сөзіне де мән беру керек. Сөзіне қатты мән беру керек. Себебі сөз дегенде Құдайдың бір аты ғой. Сол сөздер ертең сенің балаңды тәрбиелейді, немере шөбіреңді тәрбиелейді, сондықтан өте үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Ал бүгінгі жаңағы бір күндік табыс үшін бәрін қиып жіберуге болмайды. Бұл қазақтың әні де сөзі де өте үлкен бай, даласы дархан еліміз ғой. Сондықтан әнді тек сол белгілі бір аудиторияға ғана жазбау керек, бүкіл өзіңнен үлкен кішіге арнап жазу керек деген түсініктемін. Ермек Жұматаевтың сөзіне жазылған Жәкен Омаровтың «Әніме» деген әнін тыңдаңыздар. Шарбақ шабығын жетілді
aman Tüsürüp eskey sol gündü Köz ayım bolup jürünüm Aynaldım menem aynaldım Asauda yarlı aybarlı Şadıratatın şanımdı Sendigi iyisi mandaydı Tel üstün Tüsün besmendey sen işkim Paydası barın Bilip jür Ağadan alğan kengisti Aynaldım Asauda yarlı Aybarlım Şadıratatın Şanımdı Sendigi İyisi Mandaydı Aynaldım Menem Aynaldım Sauda yarlı aybarlım Jadıratatın şanımdı Sendigi iyisi mandaydı Jadıratatın şanımdı Mangdaydı Ермек Жуматаевтың сөзіне жазылған сіздің енеме дейтін әніңіз Нұрлан Өмірбай орындайды. Енді осы әннің шығу тарихы. Бұл әннің шығу тарихында енді әуелі әні шықты, аңылдап нота білмейміз ғой енді. Сол аңылдан жылы мен айтып кетсеңіз қайда? Тап жылы 2002 жылы шықты ғой деймін. Сол 2002. Жалпы біз мен өзім ән жазған кезде бірден жаза қоймаймын. Бұл пісірем бірінші жаңағы шумағы келеді немесе қайырмасы келеді. Соны қайталап жүре берем. Сосын бір күні бірін-бірі іле жаңа қайырма шумақты немесе шумақ қайырма. Соны ілген кезде жаңағы записке баса қоямын өзім диктофонға. Сөйтіп табиғатын табадау деген ақындарға тыңдатам. Өзімді тырысып көрем, былай болса екен, былай болса. Сөйтіп ол өзінің пікірін айтады, мен өзімнің пікірімді сөйтіп жатқанда ананың табиғаты табылады. Бұл әннің жаңа сөзі табиғаты табылса, сонда барып әннің бағы ашылады. Өзімнің тәжірибемде. Сосын айналдым, бауыр айналдым деп келді, бір уақытта айналдым, мінім айналдым десек, мына інілерге ән жоқ екен, айналдым, мінім айналдым деп жазсақ, осы келетін сияқты. Сөйтіп бір шумағын жазды, екі шумағын жазды, айналасы бір, ол да бір 2-3 күннің ішінде бітіріп, бергеннен кейін жаймен орындап көрдік әп-әдемі ән болып сосын Нұрлан ағамызға ұсынып ол кісі айтып шығып қазір енді елдің ішінде жоқ бірақ кең насихатты да қойған жоқ енді бұдан былай шығады енді бір қызық сұрақ сіз енді қазіргі эстрадада сөзінде өз жазады сазында өз жазады аранжировкасында өз жазып алады және сахнаға өз орындайтын әншілер көп иә енді сіз мойындалған айтыскер бола тұра көп өлеңдеріңіздің сөзін өзіңіз жазған жоқсыз
Жалпы өзүңүздүн сөзүңүз жазылган өзүңүздүн әңгиңиз бар ма? Бар го. Кожо тогоюм бар, жана диний әндерим бар. Энди бир аз 2-3 әнім тагы бар, бүтсе. Алдагы уакта чыгат. Оны чыгарам. Бе болмаса айтып кетсеңиз. Жум жүрөк деген әнім бар. Осындай 2-3 әндерім бар. Бәрін пісіріп бітіргеннен кейін енді шығарамыз. Енді сіз ақынға қара сөзден өлең оңай деген бүгінгі бағдарламамызды қорытындылау үшін сізге қолыңызға домбыра алып бір әудесеңіз. Алы сөзімнің ғибратаңыз ақын жұмсағынан көрейін үлес бөліп жыр салымнан лағылды гәуһәр зәузат боп келмейме шықса сөз шын ақынның құрсағынан Ағайын ықыласыңды аңсаймыз да көктемнің көгіндей ақ күн сағынған Келген соң бұл дүниеге шайқаларсың оңды сол елге зердей ұн салынған Ақтауға келгеннен соң Алла қалап бастайын арнауымды ақай Тың сарыннан Егегеге гага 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 гаги Ех, әніңді естісі бар, есер бар Құлақты абай айтқан тесер бар Кекіртіп, секіртсектік болды дейтін әншінің де бұл күнде есебі бар. Мінекей соның бәрі тигізетін кейінгіге бір күні кеселі бар. Жымдасса сазбенен сөз ғашықтардай. Ғасырдан ғасырларға ақау көшір бар ей. Оң болсын алберді қам бастамаңыз, бұл ойды биіктеткін тастамаңыз. Жақсы ән, жақсы сәзді тыңдап өссін, арттағы өсіп өнер жас баламыз. Мінекей ұлы ниет бұл да болса, біз сізді Игілікті ағай, ой қостаған біз, ай. Мен дағы пенде болып еу жаралғанмын. Батасын ұлықтардың саналғанмын. Сөзбінен саздың әркез насихаты Қалаймын кең далама аға Ой таралғанын ай Деп тоқтайын ба кете берейін ба Ай сау ол Құрметті Жәкен аға енді студиямызға келіп өзіңіздің әндеріңізді насихаттап шығу тарихын айтып бергеніңізге үлкен рахмет Жалпы алдағы ойлаған армандарыңыз орындала берсін. Шығармашылық табыс тілейміз. Тағы да Маңғыстауға қош келдіңіз. Қош болдық. Тағы да бір мәрте, бірнеше мәрте кездесеміз деген оймен бүгінгі бағдарламамызды Жәкен Омаровтың әндерін насихаттауға арналған сөзбен сазды аяқтаймыз. Құрметті телекөрермендер, назарларыңызда сөзбен саз бағдарламасы болған бүгінгі бағдарламамыз республикамызға танымал айтыскер ақын, белгілі сазгер Жәкен Омаровтың әндерін насихаттауға арналған болатын. Келесі кездескенше. Ел аман, жұрт тыныш болсын.